Мен Жұмахан Мағжан Серікханұлы, Семей медицина университетінің ортопедиялық хирургия мамандығы бойынша резидентурада 2-ші жылдан. Бұл мамандықтың басқа мамандықтардан ерекшелігі өте көптеген мүмкіндіктердің болуында. Біздің жұмыс күніміз әдетте таңғы 8-де басталады. Таңғы жиналыстан, ол бізде таңғы жиналыстан тұрады. Одан кейін науқастарды талдау және де отаға баратын науқастарды талдаумен басталады. Әрине отаға қатысу бізде клиникалық жетекшімен бірге жүргізіледі. Тағы айта кететіндерім жағдай, біздің клиникалық базамызда әлемдік деңгейдегі оталар жасалатындығын айтуға болады. Одан кейін отадан кейін біз науқастарды қараумен пункция жасау, бақылау, жеке жүргізу, мысалы айтатын болсақ, өте үлкен операциялардан кейін науқастың жаңағы палатаға белсендірумен жүргіземіз. Одан кейін науқастарды күнделікті бақылағаннан кейін науқас тарихын толтырумен айналысамыз. Мамандық бізде өте қызықты, хирургиялық дағдыларды арттыру үшін таптырмас мүмкіндік деп ойлаймын. Сондықтан да ортопедиялық хирургия мамандығы бойынша резидентура өтуге шақырамын.